Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бұл сонымен қалай бағдарламасы сіздермен мен Ақбөпе. Осы жылдан бастап барлығымызға белгілі жаңа салық заңнамасы жүзеге асып орындалып бастады. 2026 жыл салық нені білу керек, неден қорықпау керек? Мұндағы мақсатымыз елге көмек ретінде түрлі тақырыптарға жауап алу. Бүгінгі біздің қонағымыз тәжірибелі бухгалтер саласының маманы Айдана Оңалқызы. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Шақырғандарыңызға рахмет. 2025 жылдан бастап жаңа салық заңнамасы деп шулап, ақыры 2026-ға да келдік. Енді біз сізге алғашқы сұрағымды қояйын. Салық заңнамасындағы ең маңызды жаңалықтар қандай? Жаңа салық заңнамасында өзгерістер өте көп. Бұл былтыр 25 жылы 18 шілдеде енгізілген, биыл күшіне еніп отыр. Оны айта берсек 5 сағаттың өзі аз болады, сондықтан ең негізгілеріне тоқталып кетейін. Ол бірінші әрине НДС-тің өсуі. Қосылған құн салығы деп айтамыз. Былтыр 12% болса, биыл 16%-ға дейін көтерілді. НДС дегеніміз өзі атауының өзі айтып тұр да, қосылған құн салығы. Яғни қызметтің немесе товардың үстіне қосылатын жанама салық. Ол тікелей салық емес. Оны кәсіпкерлер өзінің қалтасынан төлемейді. НДС-ті соңғы төлеуші, ол соңғы тұтынушы. Қараңыз, сіз дүкенге бардыңыз, дүкеннен 1160 теңгеге зубная паста сатып алдыңыз. Негізі ол жерде товардың бағасы 1000 теңге болған. Плюс 16% 160 теңгесін сізден алып тұр ол жерде. Сіздің қалтаңыздан алып тұр. Оны қысқаша айтқанда, бұл кәсіпкерлер жаңағы НДС-тің ақшасын жинап беретін мемлекетке бір ортадағы делдал деуге болады. Яғни НДС-ті соңғы тұтынушының қалтасынан алып отырады. Жалпы НДС оны биыл арнайы салық режимінен алып тастады, НДС төледі. Тек қана общеустановленный режим деген бар, жалпыға белгіленген режим. Сол режимдегі компаниялар ғана НДС-ті төлейді. Биылғы ставка 16%, енді кейбір салаларға оны жеңілдетті. Әлеуметтік маңызы бар салаларға, мысалы, медициналық қызмет дейміз, дәрі-дәрмектерге 5%-ға дейін түсірді ставканы, НДС-дің ставкасын. Ол келесі жыл 10% болады. Ал кейбір салаларды мүлдем НДС-тен босатты. Мысалы, тегін медициналық қызмет көрсететіндер бар, жаңағы баспа кітап шығаратындар бар, немесе археологиялық жұмыстармен айналысатындар бар. Міне солар мүлдем НДС төлемейді. Енді осы жерде бір маңызды жаңалық айтып кетейін. Бізде бұрын тұрғын үй құрылыс компаниялары НДС төлемейтін. Олар босатылған болатын. Енді биылдан бастап оларды НДС-ке қосты. Енді бәріміз шулап жатқан шығармыз, биылдан бастап НДС көтерілді, енді үйдің бағасы қымбаттайды деп. Осы жерде мән беріңіздер. Егер тұрғын үйдің құрылысы 26 жылға дейін басталып қойған болса, және сіз уже бұрындап қойған болсаңыз, ол үй көтерілмеу керек бағасы. Себебі олар НДС төлеп жатқан жоқ. Яғни былтыр құрылысы басталып қойған үйлер олар көтерілмейді биыл. Яғни биылдан бастап. Биылдан бастап. Биылдан бастап қана қосылады. Жаңа тұрғын үй құрылыс компанияларына НДС биылдан бастап қана қосылады. Олар осы жылдан бастаған құрылыстар ғана бағасын көтереді үйді. Жалғастырып кетсем, тағы бір маңызды жаңалықтың бірі ол арнайы салық режимдерінің қысқаруы. Бұрын 7 арнайы салық режимі болатын, қазір соның 3-еуі ғана қалды. Олар жеңілдетілген арнайы салық режимі, упрощенка дейміз, өзін-өзі жұмыспен қамтығандарға арналған режим, самозанятый және шаруа мен фермер қожалықтары. Міне осы арнайы 3 режимді ғана қалдырды. Енді әрқайсына бір тоқталып кетсек, көрермендерге түсінікті болу үшін. Егер сіздің клиентіңіз жеке тұлғалар немесе упрощенный режимдегі компаниялар болса, сізге жаңа упрощенкамен жұмыс жасау өте тиімді. Себебі жылына 2,5 миллиардқа дейін оборот жасай аласыз. Және НДС төлемейсіз. НДС-тен босатылған, әлеуметтік салықтан босатылған. Тек қана ИП-ен төлейді. Жеке табыс салығы деген бар. Сол салықты ғана төлейді, 4% белгіленген ставка. Оны бірақ мәслихаттың шешімімен 2%-ға дейін қысқартуға болады. Мысалы, Түркістан облысының барлық аудандарында қазір 2%. Абай облысының барлық аудандарында 2%, Шымкент қаласында 2%. Жалпы көп өңірде осы төмендетілген ставкалар қолданылып жатыр. Және де осы жылдың жаңа салық заңнамасының үлкен артықшылығына жатқызған самозанятый режимі.
самозанятыйларға арналған режим. Ол мына бұрынғы патент, мобильный приложение деген режимдер болған. Сол режимдердің бір жеңілдетілген бір аналогы десем де болады. Былтыр мысалы 1% төлеген ол режимде, бірақ одан бөлек әлеуметтік төлемді төлеу керек еді. Ал енді биыл ИП тіркемей-ақ жұмыс жасай береді. Яғни ИП ашпайды, отчет не дейді, тапсырмайды, бухгалтерлік есеп жүргізбейді. Тек қана салық бизнес қосымшасы бар, соны жүктеп алады да, өзінің табысын көрсетіп отырса болған. ИП-нен босатылған, тек қана общий табыстан, жалпы табыстан 4% әлеуметтік төлем төлейді. Ол төлемдердің өзі сіздің өзіңізге аударылады да. 2% пенсионкаға, 1% социальное отчисление, 1% ОСМС-ке дегендей. Оның барлығы өзіңізге аударылады. Енді бізде мынандай болатын, былтыр бір таныс апай болатын. Сол жаңағы пәтерін арендаға беретін, жеке тұлғаға. Сөйтіп айтатыным ғой мен оған, лучше мобильный приложениені қолдансаңшы, 1% ғана налог төлейсіз ғой депші. Ол жаңағы жылына 10% налог төлейді. Себебі ИП керек емес маған, ИП аш, мені қатырым емейді онаны. Қорқыныш бар да оларда, кейін ИП жабылмай қалам деген сияқты. Вот енді сол кісілерге мүлдем оңай болды да. ИП ашпайды, ештеңе жасамайды, только 4%-ын төлеп жүре береді. Және де қараңыз, таксилер бар, таксилер бар, курьерлер бар, және салонда қызмет істейтіндер бар, маникюр, педикюр деп жатамыз ғой. Міне солардың барлығы осы самозанятый ретінде тіркеліп жұмыс жасай алады. Бір ғана шектеу бар. Бұны да бір кішкене ғана шектеу деп айтам, мен табыс шегінде шектеу бар. Яғни айына 1.300.000 теңге максимум табыс жасай аласыз. Одан аспау керек. Бірақ 1.300.000 теңгенің өзі ол жақсы табыс қой? Әрине. Міне. Енді тағы бір жаңалықты да қоса салайын. Биыл жаңа шағын бизнес және орта бизнес бизнесті жұмысын таза парақтан бастайды. Ол дегеніңіз қалай? Сіздің өткен кезеңіңіз үшін камералдық бақылаулар жүргізілмейді. Салықтық тексерулер жүргізілмейді. Және де сіздің осы күнге дейін, 1 қаңтарға дейін қарызыңыз жиналып қалған болса налогтан, соның негізгі қарызын төлесеңіз, жаңа пеня, айыппұл деген барлығы өшіріледі. Осындай амнистия жарияланды да, чтобы мынау шағын бизнес жұмысын биылдан бастап жаңа таза парақтан бастасын деген сияқты бір мүмкіндік. Жаңа тыныс деп, жақсы. Келесі сұрағымыз, осы салық заңнамасы еліміздегі кәсіпкерлерге қалай әсер етеді? Оның пайдасы бар ма? Пайдасы да бар, шыны керек, зияны да бар. Оны екі жақтан қарастыруға болады. Біздің елімізде қазіргі таңда бюджеттің тапшылығы 4 триллион теңгені құрайды екен. Яғни біздің бюджетіміз минуста отыр. Қараңыз, сіздің ай сайынғы жалақыңыз 300.000 теңге деп алайық, бірақ шығыныңыз, расходыңыз 400.000 теңге. Бұл жағдайда сіз не істейсіз? Не табысыңызды арттырасыз, не шығыныңызды азайтасыз. Біздің елімізде де дәл осындай жағдай болып тұр да. Шығындарды қысқарта алмайды. Негізгі шығындар жаңағы пенсия, пособияларға кетеді, жалақыға кетеді. Шығындарды қысқарта алмағандықтан, мынау кірісті арттыру керек болды ол жерде. Яғни, жаңа салық заңнамасы осы бюджеттің кірісін арттыруға бағытталған бір реформа ретінде енгізілді деп ойлаймын. Біздегі бюджеттің негізгі кіріс көздерінің бірі ол НДС, жаңағы айтқандай қосылған құн салығы. Енді биыл пайызын көтерді 16%-ға дейін көтерді. Және де шектік мөлшерін түсіріп тастады. Былтыр 78 миллион болса тіркелушіге, биыл оны 2 есеге 43 миллионға дейін түсіріп тастады. Сәйкесінше енді НДС төлеушілердің саны артады. Есесіне олардан түсетін салықтық түсімдер көбейеді. Яғни бір плюсы бұл жерде бюджеттің кірісі толықтырылады. Міне осындай кіріс бар. Енді бір жайт бар да бұл жерде. Ол НДСті кім төлейді? Жаңа айтқандай, соңғы сатып алушы төлейді. Яғни сіз бен біз қарапайым халық төлейді. НДСтің пайызы көтерілген кезде ол нарықта естественно ол жаңағы баға өседі. Қымбатшылық басталады. Бұрын 1000 теңгеге
жаңа 3 зат сатып алсаңыз, енді 2 ғана зат сатып алуыңыз мүмкін да. Қымбатшылық болып жатыр қазір. Инфляцияның деңгейі шамамен бізде 12%-ды көрсетіп тұр екен. Ресми статистикамен. Осы инфляцияны ұстап тұру үшін жаңа пособиялар мен пенсияны 10%-ға көтерді. Бірақ жаңағы инфляцияның деңгейі 12% дегеніміз ол ресми статистика ғана да. Ол по факту одан да жоғары. Яғни бізде халықтың сатып алу қабілеті төмендеп барады. Қымбатшылықтың салдарынан бізде сатып алу қабілеті төмендеп барады. Сатып алу қабілеті төмендеген кезде ол бизнес арасында жаңағы бәсекелестік күшейеді. Бәсекелестік күшейеді да, мынау үлкен компаниялар өздерінің затын сату үшін жаңағы бағасын 2 есе түсіріп тастауы мүмкін. Оларға онша білінбейді ол. Ортада күйетін шағын бизнес. Олар жаңағыдай жеңілдік істейін десе, өздері тапсыз қалайын деп тұр. Сондықтан бұл жерде жаңағы шағын бизнеске бір ауыр соққы болайын деп тұр да. Ол бір ма, және тағы да екінші шағын бизнес үшін бір ауыр соққы ол шегерімге қатысты. Орысша вычет дейміз. Яғни ол шегерімді общеустановленный режимдегі иплар қолданылады. Бізде мынандай түсінік бар, енді сізге түсінік болу үшін айтып кетейін. Общеустановленный режимінде 10% таза пайдадан төлейтін налог. Яғни бизнеске кеткен бүкіл шығындарды жаңағы вычет қалады. Қандай шығын болды? Товар сатып алды, коммуналдық шығын бар, арендалық шығын бар. Міне сол шығындардың бәрін минусовать етеді, қалған пайдадан 10% налог төлейді. Енді қараңыз, жаңағы общеустановленный режимдегі кәсіпкерлер енді бұдан былай упрощенкадан сатып алған қызметін немесе товарын шегерімге ала алмайды. Вычетқа ала алмайтын етіп қойды, сондай бір шектеу қойып қойды. Сәйкесінше енді олар бас тарта бастайды. Упрощенный режимдегі компаниялардан бас тарта бастайды. Себебі сенен алған товарыңды біз вычетқа ала алмаймыз, шегерімге ала алмаймыз. Бізге тиімсіз ол. Сенен 10 миллион зат сатып алдық, біз сол 10 миллионнан жаңа налог төлеуіміз керек. Сенен вычетқа алмаған кейін сол алған затын төлейді налог ретінде, шығын ретінде ала алмайды. Немесе жаңағы оверға өтуге мәжбүрлейді. Общеустановленный режимге өтесің, не сенмен жұмысты тоқтатамыз дейді. Егер ол общеустановленный режимге өтсе, одан алған товарын шегерімге ала алады ертең. Түсінікті. Осы шегерімге қатысты бір бизнес пен бизнес арасында сондай бір үлкен бөгет қойып қойды да, бөгет пайда болды. Общеустановленный режим мен упрощенкалардың арасында сондай қиындықтар болып жатыр қазір. Енді егер шағын кәсіпкерлер клиенттері жаңағы физлицолар болса, оларға білінбейді. Егер компаниялармен жұмыс істейтін болса, оларға ауыр болады. Өзінің клиентінен айырылғысы келмейді олар. Негізгі табыс көзінен айырылғысы келмейді. Сөйтті амал жоқтан общеустановленный режиміне өтуге мәжбүр болады. Ол бұрын 3% налогын төлеп жүрген, енді оверға өтеді да 10% налог төлейтін болады. Және де оверға өткен соң, овер дегеніміз жаңа общеустановленный режим. Оған өткен соң міндетті түрде салық есептілігін жүргізу керек. Ол да бар. Яғни жүктеме көбейеді. Оларға ауыр болайын деп тұр. Түбі келгенде бұл жаңа заңнаманың салдары жаңағы қарапайым халық пен шағын бизнеске түсейін деп тұр. Кері салдар. Келесі сұрағымыз 2026 жылы бухгалтерияда қандай басты өзгерістер күтілуде? Жаңа заңнама енгізілген соң, әрине оның жұмыс тәсілі де, есептеуі де өзгереді. Биыл жұмыстар әлде қайда жеңілдеді деп айта аламын. Себебі салық есептіліктерінің 30% қысқарды. Яғни кейбір есептер біріктірілсе, кейбір есептер мүлдем алынып тасталды. Және де салықтың көлемі дейміз ба, 20%-ға дейін қысқарды. Кейбір салықтар мүлдем алынып тасталды. Үшіншіден, бізде бұрын мысалға салық жүйесі жазалаушы рөлінде болса, қазір бір түсіндіруші немесе ескертуші рөліне ауысты деп айта аламын. Жаңа салық заңнамасы енгізілген соң, әрине оның есептеуі де, жұмыс тәсілі де өзгереді.
биыл айтарлықтай жұмыстар жеңілдеді деп айта аламын. Себебі салық есептіліктерінің 30% қысқарды, және де биыл нөлдік есеп қалыптастырылды. Ол дегеніміз, егер сіз салық есептілігін тапсырып үлгермесеңіз, жүйе сізге автоматты түрде нөлдік есеп қалыптастырылады. Бұрын мысалы кейбір кәсіпкерлер жаңағы менде табыс жоқ қой деп отчеттың мерзімін өткізіп алатын. Соның салдарынан оған ескерту келетін, айыппұл салынатын, тіпті счеттары бұғатталатын. Яғни отчетты уақытылы ұсынбағаны үшін жауапкершілікке тартылатын. Енді биыл олай болмайды. Тапсырмағыңыз үшін сізде жауапкершілік болмайды. Егер тапсырып үлгермесеңіз, автоматом 0 отчет тапсырған болып есептелесіз. Яғни бұл артық айыппұлдардан сақтайды да сізді. Түсінікті. Бухгалтер мамандығы алдағы 5 жылда қалай өзгереді сіздің ойыңызша? Көп естіп жатырмыз ғой қазір, алдағы 5 жылда бухгалтерия, жаңағы юристер мүлдем жойылып кетеді екен. Оның орнына жасанды интеллект басады екен деген сөздерде. Расында олай айтуға да негіз бар. Себебі алдағы уақытта салық жүйесі толығымен автоматтандырылады. Яғни қағазбастылық жойылып жатыр. Онлайн түрде. Жұмыстар жеңілдейді. Мысалы, тіпті сіз отчет тапсыратын кезде 910 дегенді бассаңыз, толығымен дайын күйінде тұрады. Толтырып сіз қол қойып жіберсеңіз болған. Сондай дәрежеге жетеміз біз әлі алдағы уақытта. Бірақ енді ойлайтын шығар, онда бір-екі күн басақ бізге бухгалтер жалдаудың не қажеті бар деп ше. Оны өзіміз-ақ істей саламыз ғой деп. Бірақ деген бар да осы жерде. Бірақ сол дайындап берген есептің дұрыстығын, қатесіздігіне көз жеткізіп, соңғы нүктені қоятын кім? Ол әрине бухгалтер. Біз қазір толығымен онлайн бақылау заманында отырмыз. Яғни счет фактура деген бар бізде бухгалтерияда. Электронный счет фактуралар мен виртуальный склад екеуі бір-бірімен тығыз байланысқан. Сіздің мысалы товарыңыз ол шекарадан келгеннен бастап соңғы сатып алушыға сатылғанға дейінгі этаптарын мемлекет онлайн түрде барлығын көріп отыр. Қаншадан келді, оның үстіне қаншада қосылды, кімге сатылды, ең соңғы сатып алушы, мысалы мен телефон сатып алсам, соған дейінгі барлық этабын көріп отыр ол. Яғни онлайн бақылау болғандықтан ол жерде сіз тіпті бір цифрадан қателік жасасаңыз, боттар сізді тәуекел санатына жатқызып жібереді. Сөйтті счет фактураңызды шектеп тастайды. Яғни жұмысыңыз тоқтап қалады. Мен осындай жағдайда ол білікті бухгалтер бұрынғыдан да 2 есе қажет деп ойлаймын. Бұрынғыдан да қажет болады. Яғни жұмыстар жеңілдегенімен жауапкершілік 2 есе күшейеді. Ол роботтар бәрібір адамның орнын баса алмайды ғой. Ол тек қана белгілі бір алгоритммен жұмыс істейді. Жүйеге не енгізесін, соны ғана орындайды. Ал кейбір кезде заңның қыр-сырын пайдалану керек болады, логикаға салу керек болады. Ондай мәселелерді олар орындай алмайды. Сондықтан мен бухгалтер мамандығы жойылады деп айта алмаймын. Әрине, әр мамандық иесінде өзінің жұмысы бар ғой. Келесі сұрағымыз, жаңа кәсіп ашқанда ең жиі жіберілетін қаржылық қателіктер қандай? Мен өзім бухгалтер болғандықтан, біздің жұмыс тікелей бизнеспен байланысты да. Олар қандай қаржылық қателіктер жіберіп жатыр, қалай жұмыс жасап жатыр, түсіне аласың. Ең бірінші қателік, мен ойлаймын, жаңағы жеке ақшамен бизнестің ақшасын араластыру. Жаңағы компанияның ақшасын алады да, баласының оқуғасына төлей салады. Немесе өзінің қалтасында жеке ақшасын алады да, компанияға товар сатып ала салады. Сөйтті айдың соңында мен пайдам қайда деп өзі шатасып жатады. Бірінші қателік осы. Яғни екі ақшаны бөлек ұстау керек. Бизнестің ақшасына бизнестің құрту керек тек қана. Екеуін бөлек ұстау керек. Екінші қателік жаңағы подушка безопасности дейміз ғой, қауіпсіздік жастығының болмауы. Бизнесті енді ашқан кезде көп кәсіпкерлер тек қана жаңағы керемет, жақсы сценарийді елестетеді, мен табысқа шығып кетемін, кейін өйтіп кетемін деген сияқты. Тек қана жақсы жағын елестетеді, бірақ қиын жақтарын есепке алмайды. Сіздің клиенттік базаңыз жиналғанша кемінде 4-5 ай кетеді. И то оның өзінде реклама жасап, жақсы маркетингтік услугалар жаңа пайдалансаңыз ғана клиенттің жиналады. Тіпті 5-6 ай, 7-8 айға кетіп қалуы мүмкін толығымен клиент жинау үшін. Міне,
ол уақытқа дейін сіздің мына жақта арендаңыз бар, Иә. коммуналкаңыз бар, қызметкерлердің жалақысы бар, олар мынау табысқа шығып алсын деп күтіп отырмайды ғой. Ол шығындар бар. Сөйтеді да мына кассада резерв жоқ, артық ақша жоқ. Сөйтеді да ол не кредит алады, не біреуден қарыз алады, солай қарызға кіріп кетеді. Сондықтан кәсіп ашардан алдын кемінде бір 5-6 ай мындай 5-6 айлық шығындарды жабатын қор дайындап алу керек. Өзінің жеке сондай қауіпсіздік жастығы болу керек. Енді үшінші қателік, бізде жаңа басқарушылық есеп дейміз, бухгалтерияда бар, сондай орысша управленческий учет дейміз. Ол бір міндетті бухгалтерлік есеп емес, ол кәсіпкердің өзіне арналған есебі. Яғни қайта бар көп пайда әкеліп жатыр, қайта бар көп шығын әкеліп жатыр, соның барлығын көрсетіп отыратын есеп. Оны көбісі мен байқағаным, ол есепті жүргізбейді. Негізі ол сол есепті жүргізсеңіз, сізді пайдаға шығарады ол. Именно на товарға сізді жаңағы көп табыс әкеліп жатыр ма, осы табысты көбейту керек. Қайсы шығын әкеліп жатыр, соны азайту керек деген сияқты есепті ол көбісі жүргізбейді. Мен ойлаймын, сол есепті жүргізу керек. Кәсіпкерлерге жақсы кеңес айтып отырсыз. Иә, жақсы. Келесі сұрағымыз, бір-біріне ақша жіберудің зияны бар ма? Ақша жіберушіге де зиян тиеді ме? Қазір онлайн түрде ғой қазір бәрі. Мобильдік аударымдар, перевод дейміз ғой. Бұл переводты енді көп адамдар былтыр басталған деп ойлап жатыр. Былтыр қадағалау басталды. Негізі ол қазір шыққан дүние емес, ол 24-ші жылдан бастап қолға алынған. Бұл қадағалау жүйесінің мақсаты жаңағы көлеңкедегі бизнесті жарыққа шығару. Бұрын жаңағыдай мүлдем ИП ашпай, солай бизнес жасап жүргендер болды. Перевод арқылы қабылдайды, ешқандай ИП-сын да тіркемейді, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысып жүргендер көп болды. Немесе ИП ашса да, оның ИП-ның счетына қабылдамай, жаңағы Каспи Голдына қабылдап, табысын аз көрсетіп жүрді. Сонымен ана декларацияға да аз табысын көрсетіп, солай салықтан жалтарып жүрді. Міне, осылардың барлығын, заңсыздықтардың барлығын тоқтату керек болды. Сол заңсыздықтарды тоқтатуға негізделген бір жүйе деп айта аламын. Оның өзінің белгіленген ережесі бар. Яғни 3 ай қатарынан әр айда 100 переводтан асатын болса, 100 әртүрлі 100 адамнан. Сумасына қарамайсыз. Қараңыз. 3 ай қатарынан әр айда әртүрлі 100 адамнан перевод түссе сізге, және де олардың жалпы көлемі 12 МСБ-ның құраса, ол 1 миллион шамамен. Яғни сіз кәсіпкерлікпен заңсыз түрде ақша тауып жатсыз деген сондай күдікке ілінесіз. Мысалы келтірейін, сіз осы айда 110 перевод түсті сізге, әртүрлі адамнан. Келесі айда 100 перевод түсті, әртүрлі адамнан. Ол переводтың саны емес, адам санына қарайды. Әртүрлі адамнан 100 переводтан асу керек. Үшінші айда бір 110 перевод түсті, әртүрлі адамнан. Сөйтіп қарасаңыз, сізде 3 айда 3 миллион теңге түсіп тұр да. Сізді банк сразу анықтайды. Бірінші Каспи банк анықтайды. Мына жөті жаңа заңсыз кәсіпкерлікпен айналысып жүрген сияқты дейді, сіздің деректеріңізді налоговойға жібереді. Сосын налоговой сіз шақыртады. Мына қайдан түскен ақша, дәлелдеп бер деп. Мысалы, кей жағдайларда бізде той томалақ болады, немесе туған күн кештері болады. Сондайға ақша жиналады. Егер сол ақшаны дәлелдей алсаңыз, егер расында сол мақсатта түскен болса, ол ештеңе болмайды. Ал егер дәлелдей алмасаңыз, сол белгіленген сумма бар ғой, мысалы 3 миллионнан 10% налог төлеткізеді. Плюс ескертіп аласыз. Сондықтан заңсыздыққа бармау керек. Дұрыс, керемет, жақсы түсіндіріп жатсыз. Салықты заңды түрде азайтудың жолдары бар ма? Салықты азайтудың 2 түрін қарастыруға болады. Жұмысшыларға арналған, яғни жеке тұлғаға арналған және бизнеске арналған деп. Енді биыл бізде жаңа жалақы төлейтін кезде базовый вычеттер қолданылады.
неше түрлі вычет бар. Иә. Жаңағы мүгедектерге арналған вычет. Сіздің жалақыңызды беретін кезде бірінші жаңа салықтарды ұстайды. ИПН бар, иә, Пенсион, сол иә. салықтарды ұстайды, және шегерім жасап, қалғанын қолыңызға береді. Енді биыл базовый вычет деген бар бізде, сол көтерілді. Бұрын 14 МРП болатын, биыл 30 МРП-ға дейін көтерілді. Енді сіздер осы январдан бастап байқасаңыздар, Иә, жалақыларыңыз көтеріле бастайды. Себебі Байқадым. жаңағы базовый вычет көтерілген соң, жаңа сізден ұстап қалынатын налогтар азаяды кішкене. Үстіне бір шамамен 8-9 мың шамасында қосылады. Иә. Иә. Және де мүгедектерге арналған вычет бізде биыл көтерілді. Егер сіз бірінші, екінші топтағы мүгедек болсаңыз, сізге 5000 МРП вычет қолданылады. 21 миллион. Яғни жыл бойы сізден ИПН ұсталынбайды. Тек қана сізден пенсионка ұстайды да, қалғанын қолыңызға береді. Сол бірінші, екінші топтағы мүгедектерге арналған. Ал енді кәсіпкерлерге қатысты вычетке келсек, ол жерде бізде шегерімдерді тек қана, жаңа айттым, общеустановленный режимдегі кәсіпкерлер ғана қолданылады. Сіздің бизнеске кеткен бүкіл шығындарыңызды алады. Коммуналка бар, сатып алған товарыңыз бар, қызметіңіз бар, немесе арендалық жалақылар бар. Соның барлығын шегерімге алады. Ол шегерімге алу үшін сізде расталатын құжаттары болу керек. Яғни электронный счет фактурасы болу керек әрқайсының. Егер сол документіңіз болса ғана сіз шегерімге ала аласыз. Жаңағы солай таза пайдадан 10% налогын төлейді. Яғни тек қана кәсіпкерлер арасында общеустановленный режиміне қатысты шегерімдер ғана бар да. Басқа режимдерлер қолданылмайды. Енді жаңағы бірінші, екінші топтағы мүгедектерге арналған шегерімден 5000 МРП-ға дейін көтерілді деп. Енді қараңыз, егер жаңағы кәсіпкер ИП болса, және ол бірінші, екінші топтағы мүгедек болса, ол жаңағы салығынан осы 5000 МРП-ны қолданылады. Оны мен бір оңай түрмен түсіндіріп кетейін. Мысалы, жылына ол 40 миллион табыс тапты дейік, 40 миллион обороты болды. Оның 10 миллионы жаңағы шығындары болды, коммуналка, жаңағы аренда, минус 10 миллион шығындарын алып тастайды. Мына жақта 30 миллион қалды. Енді 30 миллион қалғанда осы жерде жаңа 5000 МРП вычетті қолданса болады. 5000 МРП ол 21 миллион бізде. Сонда жаңағы 30 миллионнан осы 21 миллионды алып тастайды. Вычетқа ала алады сонда. Қалған 9 миллионнан ғана налог төлейді. Сонда бірінші, екінші топтарға арналған бір үлкен жеңілдік жасалып жатыр да биыл. Қазіргі кәсіпкерлерге жеке кәсіп ИП ашқан дұрыс па, әлде ТО ашқан тиімді ма? Жалпы ИП деген кім, ТО деген кім, ара жігін ажыратып алайық. ИП дегеніміз ол жеке кәсіпкер, жеке тұлға болып саналады. Ол жерде ИП мен жаңағы бизнес екеуі бір адам. Яғни сіз ИП-ға түскен ақшаны қалай жұмсасаңызды өзіңіз білесіз, өз еркіңізде. Бірақ ИП-да бір минус жақтары бар да. Егер ірі компаниялармен жұмыс жасайтын болсаңыз, сізге сенімділік азырақ болады. Ірі компаниялармен жұмыс жасай алмайсыз. Оның ИП-ның ашылуы да оп-оңай, есеп жүргізуі де оңай ТО-ға қарағанда. Және ең қауіпті, бұл жердегі ең қауіпті жері, сіз егер налогтан қарыз болып қалсаңыз, жеке мүлкіңізден алады оны. Яғни қарызыңыз жинала берді, төлемей жүре бердіңіз. Соңғы шара, жаңағы атыңызда не бар, көлік бар ма, үй бар ма, соларды алып қою мүмкін. Бұл жерде сондай риск бар. Жалпы бұл ИП шағын бизнеске өте қолайлы ғой. Жаңағы упрощенка дейміз, 2% немесе 4% налогын төлеп жүргізе береді. Есеп жүргізу де оңай. ИП ашқан шағын бизнеске тиімді. Ал енді ТО-ға тоқталсақ, ТО уже мүлдем бөлек. Ол заңды тұлға болып саналады. Яғни ТО-да құрылтайшысы мен ТО-ның өзі екі бөлек субъект.
жаңағы тода оның иесі ашқанымен, жаңа құрылтайшы дедік қой, иә, тоны ашқанымен ол оның жеке меншігі емес. Яғни тоның өзінің жауапкершілігі бар, өзінің печати болады, өзінің ақшасы болады, иә, өзінің мүлкі болады. Яғни жаңағы оны құрған құрылтайшы тоның затына жеке мақсатта қолдана алмайды да. Вот сол жағы бар. Және де то кімдерге тиімді? Егер сіз бірнеше адаммен бизнес бастайтын болсаңыз, иә, 2-3 басшы болады ғой, 2-3 адам бірлеседі. Сол кезде то ашқаныңыз дұрыс. Себебі үшеуі де олар құрылтайшы бола алады. Әрқайсысының өзінің үлесі болады. ИП-да мысалы бір ғана басшы болса, мұнда үшеуіңіз де басшы боласыз. Ірі компаниялармен немесе мемлекетпен жұмыс жасағыңыз келсе, осы то тиімді. Себебі сізге сенімділік жоғары болады. Және де бір плюсы, бұл жерде сіздің жеке мүлкіңізге тиіспейді. Егер то қарыз болып қалса, сол тоның меншігіндегі, тоның счетындағы ақшадан ғана өндіреді, немесе сол тоның меншігіндегі мүліктерден ғана өндіреді. Сіздің жеке үйіңізге, жеке пәтеріңізге тиіспейді олар. Жақсы, түсінікті. Ал енді ақша шешу жағынан келсек, мысалы ИП-да сіз барасыз да Каспи пейіңізден жаңағы Каспи қолыңызға аударып, бүгін ғана құрта саласыз. Өзіңіз білесіз, қалай жаратасыз. Ал тода ондай емес. Тода оның 2 жолы ғана бар. Бірінші, өзіңізді қызметкер етіп тағайындайсыз да, ай сайын жаңағы сізге жалақы ретінде түсіп отырады. Мысалға, өзіңізге 1 миллион или 2 миллион жалақы тағайындайсыз, сол жалақыңыз түсіп тұрады, соны жеке мақсатта жаңа пайдалана аласыз. Ал екінші жолы енді онда дивиденд арқылы шешу. Яғни жаңағы бірінші, оны қалай шешеміз? Бірінші, бүкіл қарыздарыңызды төлеп аласыздар, бүкіл расходтарды жауып аласыз, қажетті құжаттарын рәсімдеп, одан кейін дивиденд салығы деген бар. Сол 5-15% салықты төлеп қана кейін счетыңызға отыртады. Бұл жерде жаңағы ақша шешу мәселесі күрделірек та. Сіз барып банкоматтан шеше алмайсыз. Ол уже заң бұзушылық болып танылады. Түсінікті. Қай салық түрлері кәсіпкерлер үшін ең ауыр? Жалпы мына салық ауыр, мына салық жеңіл деп бөлуіміз негізсіз болар. Себебі әр салық режимінің өзінің плюстары бар, минустары бар дегендей, иә, жүйелері бар. Енді мен ойлаймын, бұл жерде ең ауыр болатын ол жаңағы клиентінің условиясымен общеустановленный режиміне өтуге мәжбүр болған компаниялар. Мысалы, жаңағы тұрғын үй құрылыс компаниялар бар ғой, сол жерге барып сантехникалық жұмысын жасап кететіндер бар. Олар жаңағы товар алып жүрмейді, оларда расход жоқ көп. Тек қана жөндеу жұмыстарына ақшасын алады да кетеді. Міне солар бюджетқа ала алмайды, шығындары көп емес. Сөйтті да, сол тапқан пайдасына, мысалы 10 миллион тапса, сол 10 миллионнан жаңағы 10%-ын төлеу керек болады. Бұл биыл деппін ғой. Бұрын мысалы 3% төлеп жүрсе, енді 10% төлейді да. Вот соларға ауыр болады, менің ойымша. Фрилансерлер салықты қалай төлейді? Оларға бухгалтер жалдаған дұрыс па? Фрилансер дегеніміз, ол компанияда штатта жұмыс жасамайтын, өз-өзіне жұмыс жасайтын адамды айтамыз. Жеке өзінің жаңағы офисі болады, кез келген жерде жұмыс жасай береді ол. Өзінің графигі болады, бағаны да өз қояды. Ол шағын компания. Үлкен компания емес, шағын компания. Бір өз жұмыс жасауы мүмкін, немесе бірнеше, бір-екі жаңағы көмекшісі болуы мүмкін. Оларға шағын бизнес қой енді, қысқаша айтқанда, оларға жаңа упрощенка таңдаған дұрыс. Немесе ОК-ді сәйкес келсе, самозанятый ретінде тіркелген дұрыс. Бухгалтерге жүгінудің қажет жоқ. Қажет жоқ. Ол жерде бухгалтерлік есеп жүргізбейді. Себебі упрощенка бухгалтерлік есеп жүргізген міндетті емес. Ал егер сіздің жұмысшыңыз болса, сізде 1-2 жұмысшы болса, ол жағдайда енді жылына 2 полугодия отчет тапсырасыз, 2 рет, және де жұмысшы болғаннан кейін квартальный отчет тапсырасыз. Сонда жылына сіз 6 рет отчет тапсырасыз. Және де оның қызметкерлерінің ай сайынғы жалақысын аудару, барлығын қадағалап отыратын адам керек. Ол жағдайда енді бухгалтер жалдау керек болады.
өзіңіз жүргізе алмайсыз оны. Енді аутсорс дейміз ғой, иә. Иә. Олар қымбатқа түседі. Бухгалтер аутсорстар, олар бағалары қымбат. Жаңағы бухгалтер фрилансерлерге жүгінсе болады. Жақсы. Шетелде табыс тапса салық қалай төленеді? Қазақстан Республикасының азаматтары ол шетелден табыс табатын болса, ол салық салынатын кіріс көзіне жатады ол. Салық төлеу керек. Яғни тапқан салығынан жылына бір рет 10% налог төлейді. Және де соны бізде декларация бар, 270 форма. Сол декларацияда көрсету керек. Ал енді мынандай жағдай болуы мүмкін да. Мен ол жақта жаңағы ИП-ні төлеп қойдым. Сонда Қазақстанға келіп тағы төлеймін ба деген, қос налог төлеймін ба деген жағдай болуы мүмкін. Ол жағдайда төлемейсіз. Яғни сізде оны дәлелдейтін құжат болу керек. Анықтамаларыңыз, сол жақтың налоговый берген құжаттар болу керек. Сол құжатты Қазақстанға әкеліп көрсетесіз, сізді босатады төлеуден. Бірақ бәрібір жаңағы декларацияда көрсетуіңіз керек, тапқан табысыңызда. Немесе сіз ол шетелде 8% төлеген болсаңыз, 8% налог төлеген болсаңыз, келесізде мына жақта разницасын 2%-ын төлейсіз Қазақстанға келіп. Себебі бізде ИП-ін 10%, табыс салығы 10%. Ол жақта 7% болса, келесізде Қазақстанда 3%-ын төлейсіз. Жақсы. Солай төленеді. Түсінікті. Салық органдары қай қателіктерге бірден назар аударады? Бізде салық жүйесі ол автоматтандырылған. Барлығын боттар басқарады бізде. Боттар жұмыс жасайды салық жүйесінде. Сіздің отчетты уақытылы тапсырмағаныңыз, қарыз болып жатқаныңыз, кірісіңізді жасырып жатқаныңыз, оның барлығын бот тексеріп жатыр негізі. Адам тексермейді, автоматын бот тексереді. Бізде жасанды интеллект. Мысалы, сіздің айналымыңыз 10 миллион болды дейік, сіз 8 миллионды көрсетесіз ба? Ол боттар сразу біліп қояды. Сразу біледі де сізге камералдық бақылау жүргізіледі. Яғни сенде жасырылған 2 миллион теңге қарыз бар, төлемесең мынандай шаралар қолданылады. Сол жағдайда ғана тексеріледі. Яғни сол жағдайда ғана емес, жалпы кез келген қателіктер сразу көрінеді бізде. Боттар олар өте жылдам жұмыс жасайды, 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Олар мысалға адам үлгермейді ғой, қанша бизнесмендер бар, үлгермейді ғой, оны боттар жасағандықтан кез келген майда қателіктеріңіздің өзін боттар көріп қояды. Сондықтан қателік жасамау керек. Сізге үлкен рахмет, пайдалы ақпараттарды бердіңіз. Сонымен қалай бағдарламасына арнайы қонақ болып келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Шақырғандарыңызға тағы да рахмет. Пайдалы бола алғаныма қуаныштымын. Рахмет, сау болыңыздар.